Италия мен Францияда қоғамдық тамақтану орындар мен халық көп шоғырланатын мекемелерге кірер алдында санитарлық төлқұжат көрсету міндет. АқШ-тың Нью-Йорк қаласында да осындай талап, ал әлемнің кей елдерінде вакцина салдырмағандарды жұмыстан қуып жатыр. Италияда вакцинаны дәлелдейтін сертификаттың қолданы саясы кеңейе түспек. Бірінші қыркүйектен бастап Green Pass деп аталатын құжатты ұшақ, поезд, паром мен автобустың ішінде, сонымен қатар бассейн, спортзал, кино, театр мен стадиондарға кірер алдында көрсету қажет. Сертификат университеттерде оқитын студенттер үшін де қажет. Жоғары оқу орындарының қызметкерлері де міндетті түрде екпе алады. Вакцинация қоғамның саулығын сақтайтын басты құрал. Қазір қауіпті дельта штам жылдам тарап барады. Науқастардың санын азайту үшін міндетті түрде екпе салдыру керек. Green Pass құжатының енгізілгені орында. Екпеге қарсы тұрғындар өз таңдауын жасады. Ал егілгендерге қатысты шектеулер жеңілдетілу керек. Адам өзінің де, өзгенің де қауіпсіздігін ойлағаны жөн. Вакцина салдыру қажет болса, талапқа бағыну керек. Есесіне жүріп тұруымыз шектелмейді. Карантиннен бәрімізде шаршадық. Вакцинация паспортын алғашқылардың бірі болып енгізген Франция еді. Бұл арқылы тұрғындар қоғамдық орындарға еш кедергісіз кіре алады. Алайда биліктің бұл шешіміне қарсы шыққандар аз болған жоқ. Енді санитарлық талап заң жүзінде өз күшіне енбек. Тамыздың 9-нан бастап француздар вакциналау құжатынсыз аурухана, қоғамдық көлік пен өзге де қоғамдық орындардың қызметін пайдалана алмайды. Егер барлығы вакцина қабылдаса, санитарлық төлқұжатсыз-ақ өмір сүруге болар еді. Жағдайды қиындатып отырған осы. Істі насырға шаптырмай, халықтың барлығы егілуі керек. Нью-Йорк тұрғындары қыркүйектің 13-нен бастап мейрамхана, спортзал мен өзге де ғимараттарға кіру үшін вакцина алғанын дәлелдейтін құжатты ұсыну керек. Бүгінде жергілікті халықтың 60%-ы екпенің бірінші дозасын қабылдаған. Алайда тұрмыс деңгейі төмен өңірлерде вакцина салдырғандардың саны әлі де аз. Биліктің қолға алған шарасы халықтың екпе қабылдауына түрткі болады. Басты мақсат тұрғындардың барлығы екпе алып, вирустың дельта штамын тоқтату. Сондықтан ойланбастан дәл қазір шешім қабылдаған жөн. Ал америкалық CNN телеарнасы коронавирусқа қарсы вакцина салдырмаған 3 қызметкерін жұмыстан шығарды. Компания президенті Джефф Цукер вакцинаны міндетті түрде алу керек деген талап қойған. Қызметкерлер препарат қабылдағанын дәлелдейтін анықтама көрсету тиіс. Қазір телеарна ұжымының жартысы қашықтан жұмыс істейді. Олар 7 қыркүйекте толықтай кеңсеге оралуы керек болатын. Бірақ індеттің өршуіне байланысты аталған мерзім қазан айының ортасына дейін ұзартылды. Арайлым Жақсылыққызы, хабар 24.